Мен Мұратбай Гүлдана, жасым 28-де, Қызылорда облысы, Қазалы ауданы. Менің даусым кең даланың самалық желіндей. Маусымның 26-сында той болды. Мен толықпын, мені не қыласыз деп, маған қарамасын деген сияқты мен жігіттермен ондай беті өзіне асырақ ұстайтын тұғын. Ол кезде мен бетімде бояу жоқ, кәдімгідей басымда кипонга, аяғымда оги, үстімде паркер. Кетіп бара жатқан, тоқтаңызшы дейді. Артыма қарасам, үстімде кәдімгідей әдемі жаңағы паркісі бар, қолында гүлі, бір қолында шоколады бар. Бір жігіт тұр, сұңғақ бойлы. Менің өмірімдегі жаңағыдай адам деп есептеймін ғой енді. Содан айттым, ох дейм, мына адам менің өмірімдегі адам ғой дедім да, кәдімгі ішімнен айттым, бірақ сыртына эмоцияны білдірген жоқпын. Содан үйге шығар сап, үйіне қайтты, сол өзіне бір жарты сағат жазады, өшіреді, жазады, өшіреді. Сосын мына кісі не деп жатыр маған деген сияқты. Сөйтсем жарты сағаттың ішінде жазғаны 4-5 ақ сөз. Әке орнына әке, аға орнына қамқоршы болуға қалай қарайсыз дейді. Бәрден ана осы 28 жыл бойы күткен сөзім ғой менің былайша келгенде. Содан жақсы қараймын деп айтайын деп жазайын деп тұрдым да, өшіп тастадым да, енді қыздық кішкене наз бар ғой енді өздері, сөйттім да таймерге оқып қойдым 5 минутқа. Содан 5 минуттан кейін барып жақсы қараймын деп жазып жібердім, онда ертең кездескенше деп. Әр күніміз бақытты болды, кәдімгі жұмыстан күтіп алатын гүлмен, шоколадпен. Содан үш айдың ішінде үйленіп те болдық қатер. Үйлену деген білесіз ғой, отбасын құру деген үлкен өмірге аяқ басу. Бұл жоба мен үшін де жаңағы өнердегі аяқ басу деп есептеймін. Енді бүгін біз жанкүйерлік еткенде екі адам емес, қос төрт адам болып жанкүйерлік етіп жатырмыз. Алға, Гүлдана! Төбеде жақсы айтады екен. Енді қазір ән бітпей тұрғанда бұрылыңыздар. Сәген аға басады сен. Сәген аға. Шаршап қатты кішкене. Жоғары ноталар жаман. Жоғары нота бар ма? Кеттік па? Мәссаған, үш адамның дауысымен айттың ба? Бұл не істедің?
Аты жөнінді айта қойшы. Саламатсыздарма. Ой, жаным. Саламатпыз, қалайсыз. Ой, айналайын. Қалайсыздар, қайырлы кеш. Көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы. Сенің көңіл күйің қалай? Көңіл күйім ұшып кетіп тұр осырғанда. Менің аты жөнім Мұратбай Гүлдана, Бекмұрат қызы, жасым 28-де, Қызылорда облысы, Қазыналы, Қазалы ауданынан келіп тұрмын. Сіздерге қарайды деп ойлаған жоқпын. Сәкен айтқанда үш адамның даусымен айтқан секілді болдың ғой шынымен де. Рахмет, рахмет. Маған көбірек ұнағаны төменгіде кішкене былай сенімсіздік болды өз-өзіңізге, иә? Маған төмегін оталар ұнады. Ал екінші жаңағы жоғыра шыққан кезде сол жерде бұл өте қиыннан. Осының өзі, бірақ маған ұнағаны төменгі ноталар, сенімді, табанды, жаңа ешқандай кейбір өлдір бар, жаңа түскен кезде түс алмай қалады, жаңа дем ұстамай қалады. Мен бірінші нотада жоғары нотаны бастап отырып, сосын төменді қалай айтарады екен дегенде керемет орындау. Мен негізі басқа бақыттарды да байынша айталамын. Гүлдананың талантында ешқандай сөз жоқ. Сізге төрт тәлімгер бұрылды. Таңдаңыз. Меніңше Маржан Арапбаеваны таңдай. Сәке Мағазиев таңдайды. Мен таңдамас бұрын осы жерде бір кісі бар. Жалпы Атырауда ол кісі Қазалыда сабақ берген. Осы микрофонды, осындай микрофонды маған ұстатып, Құдай Гүлдана сенің жолыңды аққылсын деп мені кішкентай кезімнен үйретіп келатқан апайым бар. Өзімнің Шоқты Биік Төлегенова Гүлайым деген апайым бар Атыраудан. Осы жерде сәлем айтып байынша. Одан кейін менің талантымды классика бақытын көрі баян мен сүймелдеп Байсенгеров Әділбек деген ағайыммен Мамбек Навера деген апайым бар, ұстаздарым бар. Гүлдана әңгіме айтқанда жақсы көреді екен, байқадыңыздар әнмен қоса. Өзімнің қазір коллективімде сол кісілерге басым деп рахметімді айтам. Есіміңіз Гүлдана. Гүлдана. Жарайсың, жарайсың. Барлықтарыңыздың өнерлеріңізге қанықпын. Әлемі аға, енді бұлайынша келгенде сіздің даусыңыз естіп жатырмын. Кең диапазонды қазіргі стильге сай. Майра апайым менің. Енді Ласкала театрын кім бағындырады айтыңызшы. Құдай шоқтыңызды одан сайын биік қылсын. Менің Маржан апайым, рахмет сізге. Осындай біздің Қазақстанға осындай стилді, осындай рок пен звукты кәдімгідей рухпен айтып, бізге көрсетіп жатқаныңызға жас талантты. Менің Сәкен ағам, сіздің өнеріңізді вообще мен... Таңдау қашан жасалады Құдай. Қанықпын. Алла жолыңызды ашық қылсын, дұшпаныңызды қашық қылсын, Құдай көз тіккен жаманшылықтан аулақ қылсын барлықтарыңызды. Енді мен әй жерде таңдауды. Өз соз тұрға әдей таңдау олайын деп ше. Сағатың кетіп қалды. Ой, ба, қиын екен қадыңгіне. Біз топ айтып қойым әй жерде енді. Таңдау қиын екен. Уақыт жоқ, тезірек. Жалпы, ойларыңыз қандай енді? Кімді таңдаған дұрыс, Гүлдана? Әлем! Майра Мұхамед қызы. Сәке Мағазиев. Маржан Арапбаева. Ойлан. Мен бұл жерде, енді барлықтарыңызға рахмет. Енді мен классика бақытынан деген оққаннан кейін Майра апайыма барғым кеп тұр. Балақай, болса! Майра ханым, классика мені сізге жәрі. Ура, біреу таңдады. Балақай, біреу таңдады. Тамаша! Бәрің бағай, а? Бақыт өзі. Классиканың аты классика. Жақсы адам екенсіз. Өте жарқын сондай, күн сияқтырсыз. Ұжымында жұмыс жасаған адамдар делесе демеді. Жазында айтамыз, рок-н-ролда айтамыз. Қоқта, Гүлдана, алға. Тойда сізге сөйлетпеу керек екен. Гүлдана, алға. Тойда сізге сөз бермеу керек екен. Күшті. Қандай керемет. Мақта қыз.